Адвокатымнан бас тартайын деп едім. Бәрін құрттың. Мұрат, өтінем, кетпеші. Тұр былай, Жаным, сатан, тұр кетпеші. былай. Ертең. Бұл істі тезірек бітірем. Бірақ үшін бұл істің біткен ана қыздың сотталуы деген сөз. Нақты куәгерім жоқ, айғағым жоқ, бірақ бұл кісіге шындықты күштеп айтқызу. Алданған арман телехикаясы. Айыпталушы Ойлым Ерсойдың қылмыс жасағаны дәлелденгендіктен 6 жылға бас бостандығынан айыруға Соттай алмайсыз. Соттаймын. Бұлай істей алмайсыз. Жазғызам. Пара алдыңыз. Не? Мен адвокатымнан бас тартайын деп едім. Бәрін құрттың. Мұрат, өтінем, кетпеші. Тұр былай, Жаным, сатан, тұр кетпеші. былай. Ертең. Бұл істі тезірек бітірем. Бірақ үшін бұл істің біткен ана қыздың сотталуы деген сөз. Нақты куәгерім жоқ, айғағым жоқ, бірақ бұл кісіге шындықты күштеп айтқызу. Алданған арман телехикаясы. Айыпталушы Ойлым Ерсойдың қылмыс жасағаны дәлелденгендіктен 6 жылға бас бостандығынан айыруға Соттай алмайсыз. Соттаймын. Бұлай істей алмайсыз. Жазғызам. Пара алдыңыз. Не? Мен адвокатымнан бас тартайын деп едім. Бәрін құрттың. Мұрат, өтінем, кетпеші. Тұр былай, Жаным, сатан, тұр кетпеші. былай. Ертең. Бұл істі тезірек бітірем. Бірақ үшін бұл істің біткен ана қыздың сотталуы деген сөз. Нақты куәгерім жоқ, айғағым жоқ, бірақ бұл кісіге шындықты күштеп айтқызу. Алданған арман телехикаясы. Айыпталушы Ойлым Ерсойдың қылмыс жасағаны дәлелденгендіктен 6 жылға бас бостандығынан айыруға Соттай алмайсыз. Соттаймын. Бұлай істей алмайсыз. Жазғызам. Пара алдыңыз. Не? Мен адвокатымнан бас тартайын деп едім. Бәрін құрттың. Мұрат, өтінем, кетпеші. Тұр былай, Жаным, сатан, тұр кетпеші. былай. Ертең. Бұл істі тезірек бітірем. Бірақ үшін бұл істің біткен ана қыздың сотталуы деген сөз. Нақты куәгерім жоқ, айғағым жоқ, бірақ бұл кісіге шындықты күштеп айтқызу. Алданған арман телехикаясы. Айыпталушы Ойлым Ерсойдың қылмыс жасағаны дәлелденгендіктен 6 жылға бас бостандығынан айыруға Соттай алмайсыз. Соттаймын. Бұлай істей алмайсыз. Жазғызам. Пара алдыңыз. Не? Мен адвокатымнан бас тартайын деп едім. Бәрін құрттың. Мұрат, өтінем, кетпеші. Тұр былай, Жаным, сатан, тұр кетпеші. былай. Ертең. Бұл істі тезірек бітірем. Бірақ үшін бұл істің біткен ана қыздың сотталуы деген сөз. Нақты куәгерім жоқ, айғағым жоқ, бірақ бұл кісіге шындықты күштеп айтқызу. Алданған арман телехикаясы. Айыпталушы Ойлым Ерсойдың қылмыс жасағаны дәлелденгендіктен 6 жылға бас бостандығынан айыруға Соттай алмайсыз. Соттаймын. Бұлай істей алмайсыз. Жазғызам. Пара алдыңыз. Не?